Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылығын қалдады. Президиум төрағасы Тимур Құлыбаев пен басқарма төрағасы Асқар Мырзахметов ұлттық палатаның 2016 жылғы жұмысының қорытындыларын баяндап, алдағы кезеңге арналған жоспарларымен бөлісті. Президент ел үкіметі бизнесті қолдау шараларын тұрақты жүргізіп келе жатқандығын айтты. Сәйкесінше кәсіпкерлер тарапынан да лайықты қайтарым болу керек деді. Бүгінде еліміздің ішкі жалпы өнімдегі шағын және орта бизнестің үлесі 25%-ға жетті. Салада 3 миллионнан астам адам тер төгіп жүр. Палата басшылығы қазір елбасы тапсырмасы бойынша рұқсат беру және бақылау қадағалау саласында ревизиялық жұмыс жүргізіліп жатқандығын атап өтті. Бұл рұқсат беру құжаттарын азайтып, жоспарлы тексерістерді тоқтатудың қамы. Правительство по поддержке бизнеса постоянно ведет целенаправленную работу. Меняются законы, сокращаются проверяющие организации, плановые проверки отменены. Постоянно этим занимаемся. Вы теперь активно участвуете в законодательном процессе. Активность, я считаю, что малый и средний бизнес должен дойти до более высоких долей ВВП страны. Теперь пора отвечать бизнесу на такую заботу и внимание со стороны государства. Больше привлекать людей, больше создавать стоимости и больше занимать место в экономике. В этом году бас прокуратура мен парламент депутаттарымен бірлесіп, қазір шағын және орта бизнес қызметінің түрлі саласындағы санитарлық-эпидемиологиялық талаптарды қайта қарастырудамыз. Биыл осы салада 11 мың талаптың 3 мыңын ғана қалдыру жоспарда бар. Бұл жұмысты 2018 жылдың 1-ші қаңтарына дейін толық аяқтауды көздеп отырмыз.